Спорт ғимараттарын тиімді пайдаланып, тұрғындардың дене шынықтырумен айналысуына мүмкіндік жасау елбасы жолдауынан туындайтын басты міндеттердің бірі. Сырдария ауданында осы мақсатта межелі нәтижелі жұмыстар қолға алынып, бұқаралық спортпен шұғылданушылар 28%-ға артты. Сондай-ақ республикалық халықаралық додаларда топ жарып жүрген оғландар да аз емес. Сырдария еліміз бойынша көгалдағы хоккей спорты қарқынды дамыған бірден бір аудан. Тіпті облыстық құраманың мүшелері осы өңірдің өрендерінен жасақталған. Қайсар Елдер командасы жуырда Қазан қаласында өткен Ресей Федерациясының ашық чемпионатында топ жарып, ел абыройын асқақтатты. Жергілікті команданың жеңіске жетуіне клуб ойыншысы Мұрат Ешвановтың қосқан үлесі зор. Хоккейге қатысып жүрген 10 жылдан асты уже. Осы көгалды хоккейге жастар тәрбиелеп отыр. Артында өсіп жатқан резерв бар. Қазақстан чемпионатын 6 рет чемпион болдық. Кеше көгалды хоккейде Қызылорда облысында өтті. Содан үш орын алып чемпион атандық. Футбол сияқты 11 адам ойнайды. Өзінің ескі үстіне полясы болады. Индордан хоккей болады, сол ойнаймыз. Ерекшеліктері доппен жұмыс істейсің бетшіпе. Айта кету керек, облыс намысын қорғап жүрген волейболшылардың басым бөлігі осы аудан спортшыларынан құралған. Солардың бірі Шамил Ибрагим. Жас тоспалып шебері бірнеше республикалық халықаралық турнирлерге қатысып чемпион атанды. Волейбол үйірмесіне қатысып жүргеніме 2 жылдан астам уақыт болды. Бұл 2 жылдан астам уақыттың ішінде менің талай жетістіктерім болды. Алда талай жетістіктерге жетеміз деп үміттенеміз. Және де осы өзім жаттықтырушыларым Сәркеев Жандос пен Рахманбердиев тосқан ағайларыма рахмет айтамын. Бүгінде аудан бойынша 3,5 мыңға жуық оқушы спорттың 22 түрімен шұғылданады. Әсіресе ауылдық жерлерде жастарды спортқа тартып, бос уақытын тиімді өткізу және салауатты өмір салтын қалыптастыруға басымдық берілген. Мәселен, Шағанда бокс үйірмесі жолға қойылса, Нағи Ілиясов ауылында жас аяқтаушылар мектеп қалыптасып келеді. Сондай-ақ заман талабына сай жабдықталған спорт кешенінде күрес түрлері қарқын алып келеді. Ауданымызда 128 спорт нысандары қызмет көрсетеді. Оның ішінде 5 спорт кешені, сосын қалғандары жаттықтырулар мен жалпы білім беру ұйымдарының мектептеріндегі спорт залдар жатады. Жыл соңына дейін қор мұнай компаниясының демеушілігімен ауданымызда жыл аяғына дейін 5 стрит воркаут алаңдары салыну жоспарда бар. Және қазіргі таңда 1 спорт алаңы мен стрит воркаут алаңы салынып жатыр Тереңөзек кентінде. Ойын түрлеріне көп мән берілсе, енді залдарда осы белдесу түрлерін, яғни күрес, бокс түрлерін дамыту жоспарда бар. Облыс бойынша жыл басынан бері 7 ауданға жаңа спорт нысандары ашылған болатын. Солардың бірі Ақжармалындағы мына спорт мектебі. Ақжармалық өрендер бұған дейін мектептің тар залында жаттығып келгенді. Енді міне заман талабына сай жабдықталған кең әрі жарық алаңда спорттың бірнеше түрімен шұғылдануда. Ауыл жастарына жақсы болды. Оқушыларға аптаның 3 күнінде кешке жақын ауыл жастары кешке жақын спорттың әр түрінен жаттығады. Осы арада жаттығып жатырмыз. Мынау елбасына рахмет, осындай спорт кешен салып берген. Алдағы уақытта ауыл жастарын тәрбиелеп жақсы жетістіктерге жетеміз, чемпиондар шығарамыз. Бұл спорт кешенін ашылғанына біз өте қуаныштымыз. Мен соның ішінде волейбол үйірмесіне қатысамын. Волейбол үйірмесі біз үшін өте қызықты. Мен өскенде жақсы атақты спортшы болғым келеді. Ал бесараттық спортшылар әлі күнге дейін мектептің залында жаттығады. Осыны ескерген Абай Дәулет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы келер жылы жаңа спорт кешенін салуды жоспарлап отыр. Әкімжан Жолтаев, Талғат Сыдықов, Төреғанқожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.